Sol aptanın ішіндегі ең абзал болған күн және ең көп сол күнде істейтін амалдың бірі салауатты ең көп айтуымыз керек болған күн ол қай күн болады екен? Ол жұма күні болады екен. Міне бүгін жұма күні. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бүгін аманда салдыңыз ба? Масултан, қалай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам амандасам мен? Жоқ қой ол кісі жанымда. Дейміз ғой біз мәселенше. Ал пайғамбарымыз не дейді? Сендердің ең жақсы күндерің ол жұма күні. Сол жұма күні маған әксиру алейя салата фи. Сонда маған көп салауат айтыңдар. Сендердің салауаттары маған жеткізіледі дейді. Сонда сахабалар аңтаң қалады. Я Расулллах дейді. Сіз дүниеден өтіп кеткен болсаңыз, сіздің біздің алдымызда болмасаңыз, қалайша сіздің біздің салауатымыз сізге жеткізіледі? Сіздің денеңіз жерде шіріп кеткен болса, топыраққа айналып кеткен болса дегенде пайғамбарымыз сосын дейді: "Инналлаха харрама алал арди ажсадал анбия". Ей адамдар, ұмытпаңдар, Алла субхана ва тааля расында Аллах тағала пайғамбарлардың денесін жерге харам қылды, жерде шірімейтін қылды дейді. Тағы бір хадисінде пайғамбарымыз сосын не дейді? مَا مِنْ أَحَدٍ يُسَلِّمُ عَلَيَّ إِلَّا رَدَّ اللّٰهُ عَلَيْهِ رُوحِي حَتَّى أَرُدُّ عَلَيْهِ السَّلَامُ dedi. Kanday da bir adam, kanday da bir adam. Mağan bir salavat aydatın bosa, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deppa, sallallahu aleyhi ve sellem deppa, imasa namazlar Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kez gelgen sigadağı, kez gelgen körünüstegi, kanday da bir adam mağan salavat aydatın bosa, hatta, ne dedi? Radda alayya Ruhi маған Аллах субхана ва тааля жанымды қайтарып береді дейді. Не үшін жанымды қайтарып береді дейді? Хатта арудда алейхи салам, мен оған жауап қайтаруым үшін дейді.